Негізі коммуналдық тарифтер көтерілсе, қызмет көрсету сапасы жақсарады дейді сарапшылар. Алайда тарифтің не үшін өскенін жауапты мекемелер халыққа егжей-тегжейлі түсіндіріп отыру керек. Мысалы, солтүстік Қазақстандағы электр тарату желілері 2012-2013 жылдарға арналған орта мерзімдік инвестициялық жобаны жүзеге асыруда. Мақсат елді мекендерді тұрақты әрі арзан электр қуатымен қамтамасыз ету. Жылумен қуат көзін тарататын компания жаңа жоба ұсынған. Жобаның мақсаты тарифті көтеру арқылы қуат көзін арттыру және жылдары бойы ескірген желілерді ауыстыру. Яғни жылу мен энергия қуатының құнын көтеріп, кәсіпорынның жұмысын жандандыру. Тариф уже утвержден. Бұл бекітілген тариф, яғни алған пайдамызға жөндеу жүргіземіз, шығынды азайтамыз. Осының арқасында өз желілерімізге өздеріміз қаржы құйып отырмыз. Тарифті өсіру арқылы жұмысты жақсартамыз дегенге тұрғындар сене қоймайды. Өткені тариф жыл сайын өседі, ал сапа сол күйінде. Мұны қаладағы пәтер иелері қауымдастығының төрағасы да растайды. Никто не любит повышение тариф. Ешкімде бағалардың қымбаттағанын қаламайды, бірақ көтерілдеген халық білуі тиіс. Оған не себеп болған? Егер ол дәлелденіп, үкіметтен қолдау тапса, халық төлеген ақшасының мақсаты мен жұмсалғанын білуі тиіс. Қазір солтүстік Қазақстанда электр қуатының 1 киловаты жеке тұлғалар үшін 10 теңге 38 тиын, ал заңды тұлғалар үшін 12 теңге көлемінде. Бұл былтырғы жылмен салыстырғанда 13%-ға өскен. Бұл жобаның көздегені тарифті көтеру арқылы мынандай кіші станциялар мен тозығы жеткен электр желілерін алмастыру, бірақ қанша дегенмен де барлық салмақ тұтынушылардың қалтасына түсері анық. Күмбөзге амал да жоқ, өйткені бұл өңірдегі жалғыз компания. Сондықтан да олар ендігі үміттері жиналған қаржының талан-таражға түсіп кетпей, осы кәсіпорынның материалдық базасын жаңғыртуға жұмсалуы. Солтүстік Қазақстаннан Сағындық Сәбитұлы, Дмитрий Рура, Қазақстан ұлттық арнасы.